Бұл жолы хакер жазаланбайды. Федералды тергеу бюросы Ланкестің айфонын бұзу үшін Қаскүнемнің қызметіне жүгінген. Қол жетімді және сферикалық LG-дің жаңа камерасын шолу. Айна мен жаңа технологияның жиынтығы жаттығудан кейін денені сканерле ұсынылады. Армысыздар, 24 кезет арнасының эфирінде Пронет бағдарламасының кезекті шығарылымы. Әдеттегіде жаңа технологиялар, концепттер мен гаджеттер жайлы. Бүгін сүйінші хабардан бастаймыз. Федералды тергеу бюросы Ланкестің айфонын бұзалды. Федералды тергеу бюросы дегеніне жетті. Сан-Бернардино қаласындағы қарттар үйінде ойран салған Ланкест Саид Фаруктың смартфоны бұзылды. Бюро қызметкерлері тергеусіне көмектесер құнды мәліметке қол жеткізуді көздеген. Apple-ды көндіре алмаған соң федералды тергеу бюросы хакерлердің қызметіне жүгінуге мәжбүр болыпты. Хакерлердің сыйақысына қатысты ақпармен бөлісейік, бұл мәлімет ресми расталмаған. Бірақ ақпарат агенттіктері сенімді дерек көзіне сілтеме жасайды. Тілшілердің сұрақтарына жауап берген бюро басшысы Джеймс Коми сыйақы сомасы айтарлықтай көп деді. Бұл лауазымда жүріп мұндай ақша таба алмайтындығын жеткізген. Басысы мақсат орындалды деді ол. Атап өту керек, федералды тергеу бюросының басшысы бұл қызметте 7 жыл 4 ай отыруы тиіс. Reuters агенттігінің тілшілері оның жалақысын есептеп, айфонды бұзған адамға орташа есеппен 1 миллион 340 мың доллар төленгенін жария етті. Ал үнді елі WhatsApp-ты қатаң бақылауға алады. Джамму мен Кашмир штаттарының жергілікті билігі үкім қабылдады. Ол бойынша WhatsApp қосымшасындағы топтық чаттар тіркелуі тиіс. Құжатқа анықтама берген шенеуніктердің айтуынша, қауіпсіздік мақсатында осындай қадамға баруға тура келді. Сәуір айының ортасынан бері Купвара мен Хандвара қалаларында сарбаздың жергілікті қызға жәбір көрсетуіне байланысты халық бас көтерген еді. Нәтижесінде бірнеше адам жазым болып, ондағаны жарақат алған. Сол сәтте билік өкілдері байланыс операторларына өтініш жасап, мобильді интернет біраз уақытқа бұғатталды. Енді танымал мессенджердегі кез келген топтың заңға сәйкестігі мен жастарға әсері тексерілуі тиіс. Егер сол топтағы адамдар қоғам арасына іріткі салса, чат әкімшісі кінәлі деп танылады. Джамму мен Кашмир штаттары Пәкістан мен Қытайдың қол астында болған. Үндістан тәуелсіздік алған уақыттан бері әлі күнге дейін даулы аймақ саналады. Сол себепті де арагідік мұндай толқулар болып тұрады. 67 мыңға бағаланған сферикалық сурет. Жақында LG компаниясы 360 кам аталатын камераны сатылымға шығарды. Атайтып тұрғанда камера 360 градустық, яғни айнала толық бейнеленген видео немесе фото түсіріп береді. Mashable.com порталының тілшісі Стэн Шрёдер девайстың функцияларын іс жүзінде сынап көрген. Бұл ақпарды сіздердің назарларыңызға ұсынамыз. Корей өндірушісі ұсынған 360 камның бағасы орташа есеппен 67 мың теңге. Көлемі шағын, сұр түсті корпусқа екі линза, жазу батырмасы мен USB Type-C портына арналған жапқыш бекітілген. Құрылғыны штативке немесе монопотқа орната аласыз. Егер бет әлпетіңіз көрініп қалмасын десеңіз, айналадағы пейзажды түсіру үшін камераны бастан асыра жоғары көтеру керек. Жазу батырмасы басылған соң 16 мегапикселді бұрышы 360 градустық файлға қол жеткізесіз. Гаджетте флеш-картаға арналған слоттың жоқтығын айту керек. Жады көлемін ұлғайту үшін смартфонға жалғауға болады екен. Камера баптауын өздігінен де өзгертуге болады. Не болмаса, LG ұсынған арнайы қосымшаның көмегіне жүгінген абзал. Стэннің айтуынша, ашық күні сурет сапалы шығады. Бірақ жарық аз болса, суреттің сапасы төмендегенімен қоймай, көлемділік жоғалады. Шолу жасаған тілшінің айтуынша, екі линзадан алынған кадрлар жалғанған жерде жамау байқалып қалады. Одан басқа да кемшіліктер бар. Мысалы, 360 кам файлдарын компьютермен әлеуметтік желіге жүктеу үшін тер төгу керек. Шүрудердің айтуынша, бұл нарықтағы ең тиімді ұсыныстардың бірі, сондықтан бірді екілі кемшілікке көз жұма қараған абзал. Samsung-те 360 градусты бейнелеп беретін камерасын таныстырды, алайда бағасына қатысты ақпар әлі жоқ. Фитнес сүйер қауымға арналған үшді. Спортзалға барып зіл темір көтеріп жүргендер бұлшық еттеріндегі оң өзгерістерді бірден байқағысы келеді. Ал айнаға күнде қарай берген адамның көзі үйреніп кетеді екен. Ол үшін не істеу керек? Ендеше жоғары технологияға жүгінген абзал. Naked Labs – денсаулық мәселесін назарда ұстайтын ақыштың кезекті стартап жобасы. Бірер күн бұрын компания денені сканерлейтін алғашқа фитнес-трекерді жұртшылық назарына ұсынды. Жүйе айналма үстел, айна мен арнайы қосымшадан тұрады. Денеңіздегі өзгерістерді байқау үшін күн сайын айнаның алдына келіп, сканердің алдына тұру қажет. Қосымша дененің үш өлшемді моделін жасайды. Нәтижесінде қай жерде өзгеріс байқалады, оның сантиметр килограммына дейін айтып береді.
инфрақызыл датчиктер дененің жылу бөлуінде назарда ұстайды екен. Осы арқылы тер астындағы майдың қалыңдығы анықталатын көрінеді. Мониторинг жасау уақытында денеңіз қалай өзгергенін көргіңіз келсе, анимация басып шығаруға болады. Сыртқы келбетіне көңіл бөлушілерге арналған Naked Loves жүйесі 2017 жылдың наурызында сатылымға шығарылып, 170 000 теңгеге саудалануы тиіс.